Елімізде 1-ші маусымнан коммуналдық қызмет тарифтері өседі. Бұл туралы энергетика министрінің бұйрық жобасы қоғамдық талқылауға шығарылды. Өйткені еліміздегі энергия өндіруші ұйымдардың 70% жабдықтардың тозуына байланысты тарифті көтеруді сұраған. Сондай-ақ олар отын тасымалдау құнының артуына байланысты да шығындар көбейгенін айтады. Табиғи монополияларды реттеу комитеті келіп түскен өтініштердің барлығы зерделенетін болады дейді. Комиссия әзірге 6 серіктестікке тарифті көтеруге рұқсат берді. Айта кетейік, қазіргі уақытта Қазақстанның энергия өндіруші ұйымдарының генерациялаушы қуаттарының тозуы шамамен 58%. Кеңестік кезеңде салынған кей нысандардың тозу деңгейі тіпті 90%-ға жеткен.